Вице-министр Ералы Тоғжанов Қазақстанда қайта карантин енгізу туралы ақпараттың жалған екенін айтты. Брифингте журналист халық арасында әлеуметтік желілерде 17 қыркүйектен бастап қайта карантинге жабады деген ақпарат тарап жатыр. Қазан айында күн сайын 5000 адамға дейін індет жұқтырады деген ақпарат та бар. Жалған ақпарат болса, оны таратқандарды қалай бақылайсыздар деген сұрақты төтесінен қойды. Бұл жалған ақпарат. Бүгінгі күнде өсім деңгейі 0,1% құрап отыр. Бұл көп деген қабылданған шараның нақты нәтижесі деп айтуға болады. Орындар деңгейі 10,7%-ға дейін түсіп отыр. Сондықтан қазіргі жағдай айтарлықтай жақсы. Қазақстанда карантин енгізу туралы мәселе тұрған жоқ. Керісінше, өздеріңіз байқағандай, қазір қабылданған нақты карантиндік режимді жұмсартуға байланысты бірнеше шара қабылданды. Отырыстарда жеңілдетуге байланысты біраз шешім қабылданды. Бүгін ВАК-тың арнайы отырысы болады. Ол жерде де карантин режимін жеңілдету сұрақтары күн тәртібінде тұр. Дегенмен, осындай әңгімелерді желілерде тарататын түрлі адамдар да болады. Азаматтардан ресми ақпараттарға ғана сенуді сұраймыз, деді Ералы Тоғжанов. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.